78.657. Статистика бойынша еліміздегі көп пәтерлі тұрғын үйдің саны мынадай. Заңдық тұрғыдан қарасақ, әрбір пәтер иесі өзі тұратын үйдің қожайыны, яғни кондоминиум. Жалпы үй меншігіндегі жер учаскесі, баспалдақтар арасы, балкон өткелі, жертөле, шатыр, автотұрақ сияқты жерлер ортақ кондоминиум нысанының құрамына енеді. Мұндай түсінік Қазақстанның құқықтың тәжірибесінде тәуелсіздік алғаннан кейін ғана пайда болды. Сондықтан көп пәтерлі үйлердің барлығы мемлекеттік органдарда кондоминиум нысаны ретінде тіркелген деп айта алмаймыз. Мұндай жағдайда үйдің заңдық статусына тұрғындар, нақтырақ айтқанда пәтер иелерінің өздері жауапты. Я могу вам сказать, если сегодня не зарегистрировать... Егер бүгін тіркеметін болсаңыз, ертең жертөледен айырыласыз. Оны иемденгендер жалға беріп, сізді жертөлеге кіргізбеуі мүмкін. Егер мен подъездің меншік иесінен алсам, сізді онда кіргізгенім үшін ақша алатын болам. Сондықтан біздің сатып алған үйіміз барлық тұрғындарға ортақ. Пәтерімізге еркін кіріп, құбырлардың шірімеуін қадағалауымыз керек. Тұрғындар меншік иесі болып қалуы шарт. Кондоминиум нысанын мемлекеттік тіркеу үшін бастамашыл топ өтініш беруі керек. Ол топтың құрамында көп пәтерлі тұрғын үйдің кем дегенде 2 пәтер иесі болуы шарт. Егер үйде қандай да бір өзгеріс болса, мысалы қайта салу, қайта жоспарлау, үйдің жанынан дүкен, сән салоны салынса, онда құжаттарға өзгерістер енгізумен бастама көтерушінің өзі айналысады. Енгізілген өзгерістер кондоминиум нысанын мемлекеттік тіркеу кезінде міндетті түрде көрсетілуі тиіс. Көп пәтерлі тұрғын үйдің жалпы аумағы, жер телімі, кондоминиум нысанына тиесілі жалпы мүлік, әр пәтер иесіне тиесілі бөлік, пәтердің жалпы аумағы және тұруға арналмаған жерлердің аумағы. Егер кондоминиум нысанындағы ортақ мүлік құрамы мен пәтер иелеріне тиесілі үлес өзгерсе, яғни кімде-кім өз пәтерінің аумағын ұлғайтып не кішірейтсе, онда мемлекеттік тіркеуде оның өзгеру себебі көрсетілуі тиіс. Ал үй аумағындағы жер телімі бөліске тек жергілікті атқарушы органның шешімі бойынша түседі. Ол үшін бастамашыл топ өтініш беруі керек. Мүлік иелері бірлестігін құру, сондай-ақ енгізілген өзгерістер көрсетілген құжаттардың барлығы халыққа қызмет көрсету орталығында тіркеледі. И когда человек покупает, платя за квадратный метр... Пәтерді сатып алған кезде иесі сол аумаққа тиесілі мүлікті де сатып алады. Егер ол тек пәтерді алдым, қалғанның маған қажеті жоқ десе, қателеседі. Мүлік тозып пәтеріңіз өз құнын жоғалтады. Тіпті пәтер иелері өз аумағын абаттандырып, есік орнатқаннан кейін пәтерге сұраныс артты дейді. Жаңа көп пәтерлі үйлерге келетін болсақ, үйді салушы, яғни тапсырыс беруші, пәтерлер мен тұруға арналмаған аумақты сатқанға дейін оларды мемлекеттік тіркеуден өткізуі керек. Жер телімі де ортақ мүлік ретінде үй салушы есебінен тіркеледі. Жылжымайтын мүлікке құқықтарды мемлекеттік тіркеу туралы заңында кондоминиум нысанын тіркеуге қою мерзімі нақты көрсетілген. Пәтерге және тұруға арналмаған орындарға меншік құқығы мемлекеттік тіркеу құқығы алынған сәттен бастап 30 күнтізбелік күннің ішінде беріледі. В нашем случае, вот кондоминиум нашего дома... Біз үй салынып жатқан кезде меншік иелерімен бас қосып жертөлелерді бөліп алу жағын келістік. 432 шаршы метрге есептедім, жетіспейді. Амыраға келу үшін басқарушы компания жертөлені жалға беріп, одан түскен қаржы ортақ қажеттілікке, үйді күтіп ұстауға жұмсалады деп шештік. Біз тұрғындардан әр шаршы метріне 23 теңгеден аламыз, жалға беру есебінен. Ал үйді күтіп ұстауға шаршы метріне 72 теңге кетеді. Кондоминиум объектісін мемлекеттік органдарда тіркеу Қазақстан Республикасындағы тұрғын үй қатынастары тұрғысында да маңызды. 2019 жылғы 19 маусымда тұрғын үй қатынастары мәселелері бойынша кейбір заңнамалық актілерге өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заң жобасы екінші оқылымда мақұлданды. Көп пәтерлі тұрғын үй иелерінің өздері өз үйлері мен үй маңындағы аумақтарға жауапты болады. Әрі қарай қалай әрекет ететінін, не жөндеуді, не беруді, ақшаны қайдан алуды және қайда жұмсауды шешетін ПИК тарапынан жалданған әкімдік немесе мәслихат емес, тұрғындардың өздері болмақ. Осылайша кондоминиум объектісін мемлекеттік тіркеу бұл көп пәтерлі үйдің тәуелсіздікке және пәтер иелерінің жауапкершілігін арттыруға бағытталған алғашқы қадам.